Бір сурет, бір ғана нода, және үш түрлі ракурс, алдынан, жанынан және жоғарыдан. Ешқандай артық промпт жазбадым, ешқандай позицияны өзгертпедім. Тек нодамен және 3D генерациямен өзіме керекті нақты ракурсты алдым. Бүгін басқа агрегаторларда жоқ. Viavi AI-дың нодалық схемасының 3 мүмкіндігін көрсетемін. Көбісі қазір қалай жасап жүр? Ол промпт жазады, видео генерация жібереді. Видео генерация жібергеннен оған ұнамаса басқа промпт қайтадан жазады. Сондықтан ол жерде екі фотоның арасында ешқандай стиль сақталмайды. Және екі фотоның арасында ешқандай бір байланыс болмайды. И оның артындағы генерацияның нәтижесі бәріне беймәлім және ол как лотерея сияқты болады. Бұл айтып жатқан жол жаңадан бастаушыларға қалыпты жол. Бірақ одан кейін даму барысында сен өз генерацияңды жүйелі түрде орнатқың келсе және уақытыңды үнемдеп белгілі бір стильді ұстанғың келсе, онда саған нодалық деңгейге өту керек. Өйткені ол жерде сен әрбір генерацияға уақытыңды құртпайсың және өзіңе нақты не керек соны ғана өзгертіп стиль сақтайсың. Бізде бірінші фишка ол өзіңіздің көрсеткен референс фотоңыз арқылы кез келген ракурсты көрсете алу. Оны біз қалай жасаймыз? Біз бірінші Viavi платформасын ашамыз, астына сізге сілтемесін қалдырып кетеміз. Сол сілтеме арқылы өтіп, Viavi сілтемесін компты ашып, сразу менімен бірге жұмыс істесеңіз өте керемет болады. Viavi платформасын ашамыз. Бұл жерде платформа туралы келесі сабақта мен полный обзор жасаймын, қалай қолдану керек, қай жерде орналасқан екен. Әзірше біз нақты бір кнопкаларды көрсететін боламыз. Мына жерде бізде исходный фото бар. Өзімнің фотом, мысалы, полный рост студийный фотода. И енді бізде бұл жерде жеке промпт бар. Ол жерде жеке промпт арқылы біз қазір ракурсын өзгертетін боламыз. Ол үшін бізге мынандай Trellis 3D V2 деген бізге модель керек болады. Ол модель бізге не үшін керек? Ол модель біздің референстік фотомыздағы модельді 3D пространствоға ауыстыру керек. Оны біз қалай шақырамыз? Мышканың оң жағын басамыз, и мына жерге біз ағылшын тілінде 3D деп жазсақ шығады. Мысалы 3D-ның түрлері бар. Мына жерде бізге Trellis 3D V2 деген керек. Басасыз. Сосын мынау референс фотоңыз сол жүктейсіз мына жерге осылай. И ол модель бізде 30 кредит алады. Менде мысалы 1516 кредит бар, соның 30 кредитін алады. Одан кейін Run Selected бассаңыз болады, немесе Run модель дегенді мына жерде бассаңыз болады. И ол сізде тура сол сіздің моделіңіздің тұрысымен сізге фото істеп береді. Енді бізге жаңадан Nano Banana мысалы кез келген агрегатор таңдасаңыз болады өзіңіздің. Мысалы біз Nano Banana таңдаймыз. Nano Banana деп поиск жазамыз. Енді біздің жаңағы промптымызды жүктейміз мына жерге. Промпт деген отделға түспе керек. Одан кейін бізде image 1 деген бар мына жерде. Енді image 2 қосу үшін бізде add another image input деп бассақ болады. И екеу пайда болады. Image 1-ге біз өзіміздің референс фотомызды саламыз ең бірінші. Ал image 2-ге біз жаңағы 3D-ні саламыз. Кейін біз 3D-да өзіміздің келген ракурсымызды ауыстырамыз. Мысалы, былай қойғыңыз келе ме? Осылай қоясыз. Астынан ракурс алғыңыз, жанынан, артынан ракурс алғыңыз келе ме? И бізде арт жақтары мысалы қандай фонда орналасқаны белгіленбеген ғой. И сіз промптқа жазу керексіз. Если не хватает деталей окружения, дорисуй их логически исходя из первого загруженного изображения. Бірінші референс фотоға байланысты басқа жақтың ракурстағы кадрларды өзің дорисуй, мысалы, өзің суреттеп сал деп атады. Сондықтан біз сөйтіп белгілейміз. И мысалы мен өйстіп жасау арқылы өзімнің әртүрлі ракурстарымды алып шықтым. Результатын көрсек болады мына жерде міне. Астынан ракурс, ол дорисовать етті. Үстін суде екен, астын қандай пол екенін бәрін. Одан кейін мынандай болды, үстінен кадры болды. Одан кейін былай жанынан кадры болды. Мына жерде кішкене өзгертулер болды. Енді прям идеально жұмыс істемейді, бірақ бірнеше рет генерация өткізу керек болады. Одан кейін былай артынан ракурс болды. Бұл жерде тоже артын алды жағын фон өзгертіп жүрді. Фон өзгермес үшін сіз нақтырақ жасаңыз. Бұл студийный ракурс или локация деп жазсаңыз болады да, ішіне дорисовать етесіз. И исходя осы 3D-ге байланысты өзіңіздің крупностьіңізді аласыз. Мысалы, крупность өзгертсеңіз лучше, мысалы, мынандай крупность болса, ол адамның бетін
шире қылып жүрмес үшін мына жерге жазсаңыз болады крупный план, сбоку деп примерно жаза саласыз, и мына жерде анығырақ болады да. И сол арқылы сіз нақтырақ фотоңызды шығарасыз. Бұл бізде бірінші фишка. Бізде екінші фишка ол прям модельдерге немесе киім сататын, басқа да продукт сататын магазиндерге өте ыңғайлы. Өйткені сіз кез келген позаны фотоға түскен кезде соны нақтырақ қоя аласыз. Бізде проблема қалай? Адамдар ана-бананы таңдайды, айтады, ол позада бүйтіп отырады, қолын бүйтіп қояды, көзі мынандай деп айтуы мүмкін, бірақ оны дұрыстап түсінбейді. Сондықтан оған примерін жасап береді. И ол 4% істеу керек болады, 4% жасайды. А біз ондайды алып тастаймыз. Интернеттен өзіңіз қалаған адамның отырысын, позасын таңдайсыз, мысалы осындай поза маған ұнайды, тура осындай менің кадрыма істеп бер дейсің. Потом оны жасау үшін біз мына жерде арнайы промпт жаздық, чтобы осыны скетчке айналдыру үшін. Скетч деген бізде мына жерде адамның суретін салынған сызбасы сияқты ғой. Осы сызбаға байланысты сіздің түріңізді алады да тура осындай позаға қояды. Түсіндіңіз бе? Ол үшін біз мына жерге мынандай промпт жаздық. Осы промптты алу үшін мына жерде скриндеп алсаңыз болады, немесе астынан сілтемесең қалдыр келем. Осы менің жасаған немнің проектінің, сол проектке кіріп көрсеңіз болады ары қарай. Өйстіп аласыз. И одан кейін менің өзімнің фотомды салдым. Фотомды салғаннан кейін мен мына жерде не істедім? Мен мына жерде тоже промпт жаздым. Менің фотомды аласың, тек позасын ғана қоясың, арттағы фонды өзгертпейсің, немесе киімді өзгертпейсің деп промпт жаздым. Оны ChatGPT-мен, мысалы, немесе Gemini, мына жерде Gemini-мен мен өзгерттім. Арнайы промпт қылып жаздым. Мына жерде роутер дегенді түсінбей қалсаңыз, ол роутер деген просто кәдімгі Wi-Fi-дің роутер сияқты ғой. Бір жерден екі жерге таратады, чтобы көп сызықтар болмас үшін. Әдемі көріну үшін ғой, жалпы. Мен мына жерде өзгерттім. И бір-бірді мен жалғадым да, соңында модель жүрген кезде, и ол осылай қойып берді маған. Тура соны адамның позасымен и менің қолымды қойып берді. Бірақ мына жерде мен киімді өзгертіп жүрді. Киімді өзгертпеу үшін мен мына жерге қостым. Ол киімді өзгертпеу керек, мен киім оригинал қалу керек деп. И мына жерде скетчта маңыздысы киім болмау керек. Неге мен скетчке ауыстырып жатырмын? Өйткені скетчке ауыстырмасам, мен прямой жазсам, оның түрін, очкиін, локациясын, киімін, прическасын маған ауыстырып жүру мүмкін да. Сосын көп рет уақыт құртып аламын. Скетчта тек оның позасы ғана тұрады, и оның киімсіз түрі тұрады. Мен өз киімді қойып береді да. Мына жерде мен нақтырақ жазу керек. Бұл бізде екінші фишка. Үшінші фишка, сіз басқа нодасыз агрегаторларда сіз мысалы бір фотодан бірнеше ракурс жасау үшін крупный кадр, немесе общий кадр, немесе деталь деген сияқты жасағыңыз келсе, сіз әрбірін промпт жеке-жеке жазасыз, немесе бір промпт жазасыз да бір кадрды алып шығасыз, и оны қию керек болады да. Ал мына жерде былай істеуге болады. Бізде бірінші мынандай не бар? Окно бар. Оны табу үшін біз мына жерге итератор деп жазамыз. Итератор. Оны алып келеміз. Мына текст итератор деген таңдаймыз. И біз мына текст итераторға өзіміздің кез келген ракурсын жазып шығамыз. Мысалы мына жерге крупный, потом общий, и әрі қарай бәрін средний, общий, деталь, полный рост, крупный деп жазып шықтым. Одан кейін мен өзімнің фотомды жүктедім да, мына жерге ана-банана салдым. Екеуін бірге жалғадым да. И жалған кезде менде уже мына жерде көрдіңіз бе, 5 түрлі фото тұрды. Бір кнопкамен сіз 5 түрлі ракурс шығарасыз. Жібересіз, мысалы 5 түрлі ракурс, негізі бір генерация жасау 6 токен болса, мына жерде сразу 30 токен кетіресің 5-еуіне, и сізге 5 ракурс жасап береді. Средний, мысалы, полный рост, деталь, средний жаңағындай, и мынау общий. Сізден конкретно жазсаңыз болады, қандай промпт арқылы ше, промптқа мысалы мына жерге детально екінші промпт қоссаңыз болады. Ол екінші промпт қосқан кезде сіз қалай істейсіз? Сіз екеуін жеке-жеке жалғап жатпайсыз. Енді сіз мынау фоныңызды просто белый фон қылдырғыңыз келсе, сіз ол жерге просто екінші промпт қосасыз да, мында екінші промпт деген обычный жазылып тұрады мына жерде, соны қосасыз осылай. И промптыңыз жазасыз, фонын өзгертесің, бірақ адамның түрін өзгертпейсің деген сияқты па, либо дорисовать етесің деген сияқты. И ең басты фишка бізге промпт концентратор. Мысалы, концентратор жазасыз, мысалы. Промпт концентратор, ол бір общий папкаға екі промптты жалғайды деген сияқты қарапайым тілде түсіндірсе солай болады, мысалы. Соған сіз саласыз, мысалы,
бүйтіп мынаны жалғайсыз и мынаны жалғайсыз. Мына жерде жазып көрдіңіз ба? Средний на белом фоне студийный фото. Бірақ мына жерде тек средний ғана емес, мынау бесеуін де шығарып береді сізге. Көрдіңіз ба? Тағы да нана банананы саласыз и сізден әрде 5 түрлі ракурс и 30 генерация алады сізден. И осылай ран модельді бассаңыз сізге 5 ракурс береді. Мысалы көрдіңіз ба? Отырған, мысалы тұрған, общий, деталь, средний и полный рост. Сіз конкретный жазсаңыз болады. Ол общий тұрып тұрады, немесе деталь қандай көзі, мысалы деталь глаз десеңіз болады, глаз, деталь мысалы рук десеңіз болады, рук, крупный план, глаз десеңіз болады. И сізде сол кезде әрбір деталін бір-ақ кнопкамен істеп бересіз. Сіз жеке-жеке шашатып отпайсыз. И өзгерткіңіз келсе, тек мына жерде ғана өзгертіп саласыз, бірінен бас саласыз и қайтадан сол модельмен сізге істеп береді. И осыны сіз дайындап қойсаңыз, келесіде сіз істегіңіз келсе, мынау адамның фотосын өзгертіп саласыз, басқа фотоны қоя саласыз и сізде дайын болады. Қорытындылай келе, нодалар дегеніміз мен көрсеткен тек шаблондар ғана емес. Бұл AI мен жұмыс істеудің жаңа мүмкіндігі, жаңа деңгейі. Қарапайым тілмен айтқанда, рандомды генерациямен сіз жүйеге ауысасыз. Потом болжаулы генерация жасаумен дәл өзіңіз нақты ойлаған нәтижеге жетесіз. Әрқайсысына әрбір жұмыс сайын промпт жазудан қарағанда бір жүйені құрып алып, кейін тек бастапқы фотоны референсті өзгерту арқылы ғана сіз сол нәтижеге, нақты нәтижеге жете аласыз. VAV-ді тегін тіркелу арқылы байқап көргің келсе, төменде сілтемесін қалдырып кетеміз. Жаңадан тіркелушілерге ол жерде бонус ретінде тегін қолдануға мүмкіндік береді. Және соның астына өзім қолданған шаблондарды қалдырып кетемін. Сол жерге өзіңіздің тікелей фотоңызды жүктеп, тура сол ракурстарды, тура сол нәтижені ала аласыз. Ал егер осында нодалық процесті, жалпы AI видеоны, кино реализм жасауды нақты үйренгіңіз келсе, менің курсыма жазылсаңыз болады. Сол туралы толық ақпаратты тоже төменде қалдырып кетемін. Егер пайдалы болған болса, лайк басып, каналға тіркеліп қолдауды ұмытпаңыздар. Және келесі видеода қандай тақырыптарды қозғағанды қалайсыз, сол туралы комментарийға жазып кетіңіздер. Келесі кездескенше.